Лидер қаласының маңындағы таулы аймақта саяхаттап жүрген 14 жастағы қыз мерт болды. Төтенше жағдайлар департаментінің ақпаратына сәйкес 20 адамнан тұратын топ тау ішіне серуенге аттанған. Оқушы Күркіреу өзенін кесіп өтер кезде аяғы тайып ағын суға құлап кеткен. Қасындағылар қанша тырысса да көмек көрсете алмаған. Өйткені ағыны қатты тау өзені оны лезде ағызып әкеткен. Құтқарушылар бірнеше сағаттан соң ғана марқұмның денесін алып шықты. Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Марина Лескова тауға орманға саяхаттаудың аса қауіпті екенін жаз басталғалы ескертіп келеміз дейді. Алайда құлақ асқандар аз. Туристік топтар 112 каналына хабарласып сапа жайлы мәліметте қалдырмайды. Ал бұл жедел көмек жіберуді біршама кешіктіреді дейді. Необходимо каждой туристической группе отмечать. Саяхатқа шыққан әр топ қайда бара жатқаны жайлы бізге хабарлау керек. Сонда қандай да бір төтенше жағдай болса, оларды табу аса қиынға соқпайды. Оның үстіне біз қай бағыттың қаншалықты қауіпті екенін білеміз. Тиісті ақпаратпен бөлісіп, ескерту жасаймыз.